Қайырлы күн, достар. Бүгін біз сіздермен тест талқылайтын боламыз қазақстан тарихынан. Бұл жерде 1-ден 15-ке дейін сұрақтарды қарастырамыз. Бірінші сұраққа келетін болсақ, ежелгі үйсін мемлекетті билеушінің лауазымы кім? Өздеріңіз қалай ойлайсыздар? Ойланыңыздар. Иә, дұрыс айтасыздар. Бұл жерде Гун Мо болады. Ежелгі үйсін мемлекетінің билеушісі ол Гун Мо. Неге десеңіздер, себебі үйсіндер, ғұндар туралы негізі біз тарихи деректерге жүгіне отырып айтамыз. Негізі Қытай деректеріне. Қытай деректері негізі үйсіндер мен ғұндар туралы жазып кеткен болатын. Сол себепті оны билеушісінің атауын Гун Мо деп атайды, деп осы Қытай жазбалары жазып кеткен. Екінші сұрақ. Ғұн мемлекетінде Шаньюйден кейінгі басты лауазым. Бұл жерде қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Дұрыс айтасыздар. Бұл жерде түмен басы болып табылады. Шаньюй дегеніміз кім? Шаньюй дегеніміз негізі ғұн мемлекетінің басшысы. Қазіргі таңда айтатын болсақ, президенті ғой. Соны Шаньюй деп атаған болатын. Ал Шаньюйден кейінгі басты лауазым ол түмен басы болып табылады. Ғұндардың мемлекетінің басшысы Шаньюй өзінің түмен басына өзінің туысқандарын, балаларын отырғызған болатын. Және де түмен басында, бір түмен басында 10 мың атты әскер кірген болатын осы түмен басының ішіне. Үшінші сұрақ. Қаңлы елін билеген билеушілердің лауазымы. Қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. Иә, дұрыс айтасыздар. Қаңлы елін билеген билеушілердің лауазымы ол хан болып табылады. Қаңлылар, Қарахан мемлекеті солардың басшыларын хан деп атаған болатын. Төртінші сұрақ. Қидандардың 10-шы ғасырда батысқа қарай жылжыған бір бөлігінің атауы қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Қидандардың 10-шы ғасырда батысқа қарай жылжыған бір бөлігінің атауы деп тұр. Бұл жерде дұрыс варианты бізде қара қытайлар болып табылады. Мұсылман деректері осы қидандардың батысқа қарай жылжыған бір бөлігін қара қытайлар деп атап кеткен болатын. Ол мұсылман деректеріне сүйене отырып айтамыз. Бесінші сұрақ. Шу өзенінің бойында орналасқан батыс түрік қағанатының астанасы. Бұл жерде қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Иә, дұрыс айтасыздар. Бұл бізде Суяб болып табылады. Батыс түрік қағанатының астанасы негізі Суяб қаласы болып табылады. Ал Мыңбұлақ болса, ол жазғы ордасы болып табылады. 6-шы сұрақ. 15-ші ғасырдың екінші жартысында Қазақ хандығы өзінің негізгі күшін жұмсады. Қай жерге? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Иә, дұрыс айтасыздар. Сыр бойындағы қалаларды басып алуға жұмсаған болатын. Осы 15-ші ғасырдың екінші жартысында Қазақ хандығы Әбілқайырдың немересі Мұхаммед Шайбани ханмен осы сыр бойындағы қалалар үшін соғысқан болатын. 7-ші сұрақ. 1235 жылы бүкіл моңғолдық құрылтайда қабылданған шешім. Қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. Иә, дұрыс айтасыздар. Бұл жерде батысқа жорық жасау. Бүкіл моңғолдық құрылтайда қабылданған шешім осы батысқа жорық жасау болып табылған болатын. Осы кезеңде Батый хан 1235 жылы 1236-да негізі батысқа қарай соғыс аша бастаған болатын. Ол соғыс бізде 1242 жылы біткен болатын. Кейбір деректерде 7 жыл, кейбір деректерде 6 жыл деп жазылған болатын. Осы батысқа жорықты жасаған осы кім? Батый хан болып табылады. Батый хан ол Шыңғыс ханның немересі. 8-ші сұрақ. Шыңғыс ханның Қазақстан мен Орта Азияға соғыс жариялап жорыққа шығуына сылтау болған оқиға. Ойланыңыздар. Иә, дұрыс айтасыздар. Бұл жерде отырар опаты болып табылады. Осы отырар опатына негізі Шыңғыс хан өзінің 450 адамын саудагерлерін жіберген болатын Қазақстан жеріне. Сол кезде оны саудагерлерін осы
кім Хорезм Шахы мен және де осы қазақ жеріндегі адамдар осыны отырар опатындағы адамдарды тонап, саудагерлерін тонап өлтірген болатын. Сол себепті бұған ашуланып Шыңғыс хан отырарды сылтау сылтау ұратып осы отырарды басып алуға барлық күшін жұмсаған болатын. Өздеріңіз білесіздер, отырар негізі 6 ай берілмеген болатын. Кейіннен осы Хорезм Шахы Хорезмдегі хан шах өзінің адамын осы қараджаны жіберген болатын отырарға көмектесуге. Сөйтіп отырардың есігін ашып жіберіп, бұл Шыңғыс ханның әскерін кіргізген болатын. Сөйтіп әділетсіздік жасаған болатын осы Хорезм шахының жіберген адамы. 9-ші сұрақ. 1680 жылы Қазақ хандығының билігін қолына алған Жәңгір ханның ұлы. Бұл жерде қай вариант дұрысы болайсыздар, ойланыңыздар. 1680 жылы Жәңгір ханның ұлы. Бұл жерде дұрыс вариант бізде Тәуке хан болады. Тәуке хан осы Жәңгір ханның ұлы болып табылады. Ол 1680-1715 жылдары билік еткен болатын. Және де осы Тәуке хан жеті жарғы заңдар жинағын жазған болатын. Осы Тәуке ханның тұсында билер соты жоғары деңгейге жеткен болатын. 10-ші сұрақ. 16-ші ғасырдың 50-ші жылдары Ресейге қосылған хандықтар. Бұл жерде дұрыс варианты бізде Қазан, Астрахань болып табылады. Өздеріңіз білесіздер, 15-ші ғасырдың ортасында Алтын Орда ыдыраған болатын. Сол ыдыраған кезде Ақ Орда, Ноғай Ордасы, Қазан, Астрахань, Сібір хандықтары пайда болған болатын. Ал 16-ші ғасырдың 50-ші жылдары Ресейге қосылған хандықтар ол Қазан мен Астрахань хандығы болып табылады. 11-ші сұрақ. Әбілқайыр хандығының орталығы болған қала. Бұл жерде дұрыс варианты бізде Сығанақ қаласы болып табылады. Әбілқайыр хандығының орталығы негізі 1446-тан 1465 жылға дейін осы Сығанақ қаласы болған болатын. Отбасына шапағатын тигізеді деп түріктер табынған сенім отбасын шапағатын және де осы берекесін сақтайтын деп табынған сенімі ол Умай анаға табынған болатын осы түріктер. 13-ші сұрақ. Батыс түрік қағанатында сот істерін атқарушы лауазымның бірі. Бұл жерде дұрыс варианты бізде сот істерін атқарған осы батыс түрік қағанатында ол Тархан мен Бұрухтар болып табылады. 14-ші сұрақ. Керей мен Жәнібек сұлтандарды ойраттардың шабуылына тойтарыс беруге пайдаланбақ болған Моғолстан ханы. Егер сіз өздеріңіз білесіздер деп ойлаймын, Керей мен Жәнібек осы Моғолстанға келген болатын. Және де Моғолстанға келген кезде Есенбұға оларды қуана қарсы алған болатын. Себебі ойраттардың шабуылына тойтарыс беру мақсатында осы Керей мен Жәнібекті қуана қарсы алған болатын. Енді осы Есенбұға Керей мен Жәнібекті қуана қарсы алғаннан кейін ол Шу мен Талас жерін осы Керей мен Жәнібекке сыйға тартқан болатын. Сол жерде ең алғаш рет Қазақ хандығы құрылған болатын. 15-ші сұрақ. Жаңадан шаңырақ көтерген Қазақ хандығын өз алдына қойған тарихи міндеті. Бұл жерде дұрыс варианты бізде Қазақтың этникалық аумағын кеңейту болып табылады. Жаңадан шаңырақ көтерген Қазақ хандығы өзінің басты мақсаты ол территориясын кеңейту, этникалық аумағын кеңейту болған болатын. Егер де сіздерге осы ақпараттар пайдалы болса, мен каналыма тіркеліп, менде қандай тесттерден, қандай қиындықтар бар, болмаса қандай тақырыптар түсінбей жатсаңыздар, маған комментарий ретінде жазып жіберсеңіз болады. Болмаса менің инстаграмыма, осы ютуб каналыма міндетті түрде тіркеліңіздер, мен жаңадан ақпараттарды қосып отырамын. Егер де өздеріңіз жеке қосымша сабақ ретінде алғыңыз келсе, маған хабарлассаңыздар болады. Рахмет сіздерге. Сау болыңыздар.